Армысыздар, эфирде сана бағдарламасы. Бүгін бүгін тақырып, мейдің жұмысы, адам мейдің жұмысы төңірегінде болмақ. Осы тақырып жөнінде ойғысуға келген эксперттерімізмен таныстырып өтейін. Жұлдыз Төлеу, психоаналитик, Аида Тұрғазы, психолог маман, Ернат Мелісұлы, журналист, аудармашы, толық адам төрт даму жобасының авторы, және Әлжан Шәріпов, пікірсайысшы. Қош келдіңіз, сэр. Қош келдіңіз. Адамзат жаратылғалы бері біздің барлығымыз мейді, мейдің жұмыс жасау қабілеттерін тануға деген біздің бойымызда ұмтылыс, құлшыныс бар. Және соңғы кездері популярлы, яғни қалым бұқараға арналған кітаптардың көпшілігін таңдағанда адамдар мейдің жұмысын, логиканың жұмысын артыруға байланысты кітаптарды көбірек таңдайтын болды. Өйткені көпшілікті толғандыратын тақырыптың осы ми қалай жұмыс жасайды, миды қалай тиімді жұмыс жасатуымыз қажет, сәйкесінше қоғамда ойып тұрып орнымызды алу үшін деген тақырыптар төңірегінде қайқайсымызда ойланып жүреміз. Алғашқы сұрақта адам миының ерекшелігіне тоқталудан бастасақ, адамның миының ерекшелігі қандай, қалай жұмыс жасайды, осы төңірегінде ойланып көрсек. Негізі бізде психологияны оқыған кезде ең басында жалпы психологиядан бастайды. Яғни жалпы психология, неге психология ғылымы, ғылым ретінде, дербес ғылым ретінде пайда болды. И сол кезде ең алғашқы еңбектер адамның миының құрылымын, яғни зерттеуге болатындығын дәлелдеген кезде барып, психологиялық ғылым ретінде шығады. Сәйкесінше бұл адамның таным процестерін зерттеуге болады, зейінін зерттеуге болады дейді. Яғни психология ғылым ретінде мойындалғанда ми, яғни біз зейінді зерттей аламыз, оның көлемін зерттей аламыз, оның мүмкіндіктерін зерттей аламыз дейді. Содан бастап біз адамның және басқа жан жануарлар болсын басқадан айырмашылығын бар екенін білетінбіз, бірақ ғылым деңгейінде оны дәлелдеп шығады. Адамның миының ең басты ерекшелігі бұл санадан басталады, яғни сана мидың дамуындағы ең жоғарғы формасы, яғни ойлана алу, анализ жасау, қиялдың болуы, сөйлей алу. Толыққанды ғылыммен мойындалмаған, бірақ нейробиологтың ұсынысымен айтылған теория бар. Мидың үштік құрылымы бар деп айтады, яғни рептильный мозг, эмоциональный мозг, одан кейін неокортекс айтады, яғни бұл жерде таным процестерінің болуы дейді. Яғни егер басқа тіршілік иелері біреуі рептильный мозг деңгейінде, екіншісі лимбическая система деңгейінде қалатын болса, адамның анализ жасай алуы, неғылуы, ойлана алуы, сөйлей алуы бұл адамның ең басты ерекшелігінен дейді. Бұл енді толыққанды, ми туралы толыққанды әлі жауаптар жоқ қой, дегенмен де көп еңбектерде пайдаланатын тұжырымдардың бірі болып табылады. Егер психиканы алып қарастыратын болсақ, ол үш құрылымнан тұрады деп айтады. Таным процестер, эмоционалды процесс, одан кейін мидың состояниесі, яғни күйі деп айтамыз, ары қарай олай талдап кете беруге болады. Бірақ енді нақты адамды кінәлі жауап беретін болсақ, бұл адамның сол неокортекс, яғни ойлана алуы басқа жануарлардан санаға ие болуынан болып табылады. Мынау техника дамып жатқан заманда мида қазір зерттеліп жатыр ғой. Мида зерттеп жаңа дүниелер тауып жатыр. Бірақ бұл техника болмаған заманда, өткен ғасырда психологтар, олар да енді адамды зерттеді ғой, адамның жанын, адамның тәнін. Мысалы, психоанализ негізін қалаған Зигмунд Фройд, ол сол кезде айтқан ғой, 150 жыл бұрын адамды санасынан тыс дүние билейді. Демек 80-90% ол бейсанасы арқылы әрекет жасайды деп. Сол Аида ханым айтып отырғандай, демек ана неокортекс енді ол кейінгі мыңжылдықта ғана дамыды ғой адамның миы. Ал оған дейін лимбикалық адамның миы, екінші миы, эмоция, сезімдеріне жауап беретін. Сосын ең көне ми дейді, ол адам тіптен мынау жер бетінде болмаған кезде пайда болған ана жануарлардағы рептиль ми дейді. Сол ол мида бізде бар. Демек психоанализде бейсана деп отырғанымыз осы екі көне мидың іс-әрекеті арқылы, көбінесе адамдар сол іс-әрекетке мінез құлық арқылы психикасы солай әрекет жасайды. Әлжан. Ми ол адамның дене мүшесі біріншіден. Және басқа дене мүшелермен салыстырғанда ми ол
ең басты дене мүше, яғни барлығына жауап береді. Бүкіл әрекеттер болсын, бүкіл ой, бүкіл шешім қабылдау тағы басқа. Сәйкесінше, бұл неден қандай тұжырымдама шығаруға болады? Адамның ең жақын досы оның миы деген нәрсені қалыптастыруға болатын сияқты қазіргі таңда. Өйткені біз, мен мысалы қазір басқа адаммен сөйлеспесем де екінші тараппен, бірақ мен миымда өз-өзіммен сөйлесе аламын. Өз-өзіммен бір сұрақтар қоя аламын, шешім таба аламын. Білмеймін, мүмкін мен миым екінші бір адам ба ол жақта. Бірақ мен өз-өзіммен 3-4 тарап болып сөйлесе аламын ба, бірақ бір түсінікті нәрсе бүкіл процестер миында жүреді. Яғни қарапайым адам ретінде мидың ерекшелігі осында. Енді бір кішігірім биологиялық тұрғыдан қарайтын болса, енді өзіміз мектеп кезінде, университет кезінде оқыған, ол мидың белгілі бір бөліктері болады, әрбір құрылымдары болады, әрқайсы әртүрлі нәрсеге жауап беретін. Одан кейін жарты шар, екі жарты шарға бөлінеді дейді жаңағы. Бір жарты шары қаттырақ дамитын болса, ол кішігірім қалай айтады, EQ, яғни өнер жағына жақынырақ келеді. Екінші жарты шар дамыса, ғылым жағына жақын келеді деген сияқты. Одан бөлек мидың тағы бір ерекшелігі, басқа бір салы жануарлармен салыстыратын болсақ, бізге кішігірім жақыны солар болғандықтан, адамдардың миын салмағы 1,5-2 килограмм болуы мүмкін. Салыстырмалы, әртүрлі адамдарда өзгеріс болуы мүмкін. Бірақ бізден миы салмағы 20 есе көп піл бар, мысалы. Бірақ бұл пілдің бізден ақылдырақ екен көрсетпейді. Яғни бұл жерде ең алғашқы миф, адамдардың миы үлкен болса, ол ақылдырақ болады деген көрсетпейді. Яғни біздің мидың салыстырмалы түрде бізден үлкенірек миы бар жануарлардан неге айырмашылығымыз бар? Жаңағы Айда ханым барлықтарды түсіндіріп өтті, ол санасы бар, ойлануы бар. Оған тікелей әсер ететін ол нейроталшықтар, клеткалар. Біздің миымызда 90 миллиардқа жуық нейроталшықтар бар. Екінші миф пайда болады. Адам баласы дүниеге келген кезде, сәби болған кезде, оның нейроталшықтары өте көп болады екен. Қазіргі орта статистикалы адамдардан қарағанда. Енді тағы мынандай, онда сәби не үшін үлкен адамнан ақылды емес? Бұл жерде екінші мидың жұмыс істеу функциясы, яғни нейроталшықтар, адамның шашы болады ғой, шаш сияқты болады, көп болып түзу тұра беру мүмкін, бірақ оларды бір-бірімен байланыстырған кезде, нейроталшықтар бір-бірімен байланысқан кезде уже ол адамның белгілі бір қабілет, бір нәрсені үйренуі пайда болады. Ал кішкентай сәби, өкінішке қарай енді кішкентай кезінде ол нәрселерді мүлдем опыты болмағандықтан ол бір-бірімен байланыспайды, бірақ уақыт өте келе нейроталшықтар бір-бірімен байланысқан кезде олар жақсы бір байланыстар, қабілеттер, білім, тәжірибе қалыптаса береді. Нейроталшықтардың бір-бірімен байланысы ол сырттан келген стимулға байланысты болады деп айтады да, яғни сырттан қаншалықты ақпарат келген сайын ол бала кезінде болсын, иә, қандай сезім, қандай күй, қандай қарым-қатынас, соның бәрін бала қабылдап бара жатқан кезде сол нейрон талшықтарының бір-бірімен берік байланысуы, яғни балаға жақсы қарым-қатынас болған сайын позитивті, иә, нейроталшықтардың көбірек белсенді болуы, немесе баланың өскен атмосферасы жанда қауіпсіз емес болған сайын баладағы керісінше сол состоянияны туындататын нейроталшықтардың беріктігі ол адамның ар жақтағы, яғни ересек шақтағы күйіне қандай әрекет болады, қандай стратегия ойланады, қай ойлар жүйесі ода көп болады, соған бірінші база болып табылады деп айтады. Яғни бірақ соңғы зерттеулердің кезінде мынандай тұжырым ұсынылады: нейроталшықтардың беріктігі бұл өзгермейді деген нәрсені неғылмайды, яғни бұл өзгермейді, бұл өзгеріп отырады. Адам әр сәтінде, әр күйінде басқа күйге, басқа адамның күйіне ене алады, яғни ол өзгере алады деп айтады. Бірақ енді бұл соңғы ұсынылған тұжырымдар, және жалпы адам ретінде маман емес, өзіме өте жақын тұжырымдардың бірі. Ұлттық перспективаны беріп кетейікші, Ернат. Біздегі мидың қызметі жөнінде әңгіме айтатын авторлар не дейді? Біздің қоғамымызға тән. Енді осы ми қазіргі біздің заманның адамдарын ерекше толғандырады да бұл. Өйткені әр адам жетістікке жеткісі келеді, бақытты болғысы келеді, табысты болғысы келеді. Ал табысты болудың, бақытты болудың кілті, бірден бір кілті ол ми қызметінде жатыр деп, бұл танымал, популяр ғылыми көпшілік әдебиеттерде бұл айтылады. Коучтар, жаңа түрлі тренерлер, бизнес коучтар,
барлығы осын таратады. Енді бұл біздің қазақтың дүние танымында, қазақтың тілдік қорында миға қатысты сөздер әбден сіңіп кеткен. Мысалы, осыларды мен тіздім біразын. Мысалы, ми сөзінен туындаған бірліктер бар да, су ми дейді мысалы. Су, ми су оқып өткен деген сияқты. Миын пайдаланбайды. Көк ми дейді, мыйлы дейді. Тіпті анау мидың анау сұр зат деп айтады ғой. Сұр зат сосын былжыраған дейді, қоймалжың дейді. Сонда бізде табиғатта да мысалы мыйлы бұлақ деген жер бар мысалы. Мыйлы. Ана жер қана бұлақтың басы бит қоймалжың болып жатады. Онда сосын мыйғыла дейді, мыйғылалық, жаңа мыйлау дейді, мыйсыз дейді. Миына кірмеді, миға қонды, миын қайнатты, миы айналды, миы ашыды, миы жетпеді, миына сыймады, миына сіңді, миын жеді, миын жеді, миын су қылды деген. Бұндай сөздер неге қолданылады? Өйткені жаңа ғылыми анықтамалар берілді ғой. Өйткені ми ол адамның және кез келген жануардың жүйке жүйесінің ең басты мүшесі. Ең басты мүшесі. Ал ауыспалы мағынада алсақ, бұл ой, сана, мінез осындай ойларды береді. Сосын ақылдың орны бұл. Бұл мінездің қалыптасатын орны, ақылдың орны. Сосын Шәкәрімнің, Абайдың мәтіндерін қарап отырсақ, Шәкәрімде ой жотасы деген сөздер бар. Ой тамырлары деген сөз бар. Сол ой тамырлары деген жаңа нейрондарды айтып отыр да. Енді ол кісілерде ол ғылымнан хабардар болды ғой. Ол кісілер 20-шы ғасырдың басында өмір сүрген адамдар. Бір зертханалық, технологиялық, ана микроскоппен қарау, сол микроәлемді қарау, миды қарау соншалықты бір дамымаған кез ғой. Бірақ соның өзінде түйсіктері арқылы бір адам өзі адам болып жаралғалы бұл ми туралы бір ақпараттар бар. Сосын маңдай деген сөз бізде кеңінен қолданылады. Мынау миын жақсы интеллектуалды жағынан, рухани жағынан жақсы жетістікке жеткен адамдарды маңдай алды дейді. Маңдай алды дейді. Бұл біздің маңдайалды майталманымыз деген сияқты, көшбасшымыз деген сияқты. Сосын маңдайы кең дейді. Мысалы Мұхтар әуезовтің сипаттаған маңдайы кең дейді. Маңдайы жазық дейді. Ал маңдай деген ол жаңа неокортекс осы жерде орналасқан емес пе? Маңдай деген. Мысалы неокортексті біз маңдай деп ғылыми термин ретінде бекітуімізге болады ғой. Былай қазақ тілді қауымға. Оны енді осындай ғылым деген қалай? Ғылым деген ол технология, мына әсіресе нейробиология, нейропсихология, жаңа когнитив психология бұның бәрі құралдарға байлаулы. Өйткені ол адамның ішіндегі нәрсе және ол микроәлем. Оны көру үшін арнайы құралдар керек. Арнайы құралдар керек. Ана тербелістерді көру үшін, ана жүріс өте ұсақ қозғалыстарды көру үшін құралдар керек, микроскоптар керек. Ал оған дейінгі ол әңгіменің бәрі бар. Ауыз екі тілде болсын, әдебиетте болсын. Соны егер міне біздің арамызда Айда ханым отыр, Жұлдыз ханым отыр, бұл кісілерінде нағыз мамандар, осы ғылымның өкілдері, мидың өкілдері. Соны біз өзіміздің қазақ дүниетанымымен байланыстырсақ, енді кез келген ғалымның болсын, белсенді адамның болсын, негізгі міндеті ағартушылық қой. Оқушыларға түсіндіру. Сол кезде біздің мынау қазақ тілді қауымға, қазақ ойлайтын қауымға бұл сіңімді болады да. Мынау алаштың зиялылары Абай Шәкәрімдер осыны пайдаланды деп ойлаймын. Мысалы Абай айтады, ақылды қара қылды қырыққа бөлмек деп айтады. Бұл яғни адамның аналитикалық ойлау жүйесі да. Аналитикалық ойлау жүйесі. Яғни енді мына қылды қырыққа бөлу деген былай миға сыймайтын нәрсе ғой. Ал ақылды адам соны қырыққа бөледі дейді. Яғни анализді жақсы жасайды. Ол мидың қызметі деген сияқты. Иә, адамның санасы үлкен бір жаңа концептілерді түсінуге кейде жете бермейді ғой. Ми деген сөздің өзінің бір сөздің ішіне қазір нақты бір анықтамасын берудің өзі қиын. Иә, ғалымдар дефинициясы әртүрлі, биологтар бір тұрғыда анықтама беруі мүмкін, психологтар екінші бір тұрғыда анықтама беруі мүмкін, дәрігерлер үшінші бір перспективадан анықтама беруі мүмкін, философтардың айтатын әңгімесі психологтарға сәйкес келмеуі мүмкін. Сәйкесінше бір түсінік төңірегінде мыңдаған жаңағы дефинициялар қалыптастырып, әртүрлі индикаторларды біріктіріп, әртүрлі айқындамаларды беруге болады. Ми дегеніміз не? Дене мүшесі дедіңіз, иә? Адамның қажет. Екіншісі, мидың жалпы миға қатысты ілімнің дамуында о баста бізді адамды жануарлардан бөлшекті бөліп қарайтын қандай жаңағы
ерекшелігі бар деген зерттеуден бастап, қазіргі таңда миды бір үшке жүктеп қарадық. Тарихи перспективасы тұрғысынан қараймыз. Болмаса қазіргі мидың қызметін, болмаса не қатысты қараймыз дедіңіз, иә? Танымдық тұрғыда қараймыз. Зейінімізді ұзақ сақтау тұрғысынан қараймыз, сана деп қараймыз дедіңіз, иә? Біреуіміз маңдай деп қарауымыз қажет дедік, яғни әртүрлі жаңа қоғамда қалыптасып қалған миға қатысты ой-пікірлер бар. Бірақ соңғы кездегі популярлы алмаса ғылыми мақалалардың көпшілігі, иә, қазіргі өмірде біздің көріп отырғанымыз, әрекетіміздің барлығы түп санада жатқан әрекеттермен байланысты. Сәйкесінше, соңғы 15 жылдың ішінде түп сана туралы көп әңгіме айтатын болдық, иә? Рептилді жаңағы санамызда жатқан небір-небір дүниелер жасырылған құпиялар бар. Бірақ бүгін ми және миға қатысты басқа бір индикаторларды бөліп-бөліп қарап көрейікші. Алдымен ми және ұйқы деген категорияға тоқталайықшы. Адамның ұйқысына, адамның ұйқысы, болмаса ұйқының шала болуы, шала шарпы болуы мидың қызметіне қалай әсер етеді? Әзірге осы екі индикатордың арасын бөліп қарайықшы. Бағанағы айтылған еңбектерде телепомнить все дегенде психотравманың әсері деген үлкен зерттеу болады. Сонда адамның миының құрылымының басқа қырлары ашылып бастайды. Яғни осы уақытқа дейінгі мүлдем байқалмаған. Ол жерде не болуы мүмкін? Адамның күйі бар, раздражительность деп айтады. Яғни төзімсіздік, ашушаңдық, көпшілік ортада бола алмау. Неге адамның қалыпты күйінен шығып кетеді деген сұраққа келген кезде бұл мидың яғни белгілі бір бөлігінде адамның несіне ақпаратты алады ғой, ақпарат гипофизға түседі, одан кейін гипоталамуста өңделеді, бес сезім мүшесі арқылы кіледі, белгілі бір бейне қалыптасады, белгілі бір ақпарат қалыптасады. Сол кезде адамның жалпы күйін бұзатын факторларды айтады. Ең бірінші фактор ол адамның жүйке жүйесінің қозылу тежелу процесі дейді. Бұл бір екі, одан кейін соған беретін реакциясы дейді. Егер оның реакциясы қазіргі қалыпты жағдайға сай келмейтін болса, мысалы біз сөйлесіп жатырмыз, аяқ астынан ашуланып кетуі, адамның қабылдай алмау деген секілді нәрсені көрсеткен кезде, бұл сезімталдылығының жоғары болуы, яғни қауіпті жоғары көру. Ұйқы тікелей мидың жұмысының дұрыс жүруіне әсер етуші басты фактор. Ұйқы бұзылған кезде бұл үлкен бір психологиялық проблемалардың көрсеткіші болады. Себебі адамның адаптациялануы, яғни әр ортада біз әртүрлі боламыз, бейімделе алу қабілетінің төмендеуіне алып келеді, ойлау қабілетінің төмендеуіне алып келеді. Біз қазір екіге ғана бөлеміз, сана және бисана деп айтамыз. Бисана ол барлық ақпараттар жүйесі, адам ұмытып кеткен, бірақ мидың қалай жұмыс жасау керек, қандай таңдау жасайды, қандай реакция береді дегеннің базасы деп алады. Екіншісі сана болады, адамның осознанный қосуы. И ол жерде Дэниел Канеман жалғыз психолог, яғни экономика саласында мидың жұмысына байланысты сұрақтарға жауап берген, сол айтады, адамда қарапайым бөлігі бар, автоматты ойлар. Жоқ, бұл жерде автоматты ойлар дегеніміз, яғни бұл жүйе ретінде қалыптасып қалған, барлық өзінің түсініктеріне сәйкес, ешқандай күрделі ойлау жүйесі болмаған, қалыпты емес жағдайда лимбическая системада блокировка болады, неокортекс уже қосылмайды, уже инстинкт шығады, рептилді мозг шығады. Ол қалыпты емес жағдай. Мен сізге қазір қалыпты жағдайды түсіндіріп жатырмын. Яғни қалыпты жағдайда болғанда, қалыпты жағдайдағы адамның поведениесінің өзі, сол ана рептилді мозг қосылатын сәттер бар ғой, эмоциональный мозг қосылатын сәттер бар, соның қосылып кетуі деп айтады. Яғни қосылмау керек қалыпты жағдайда. Егер қазір біз қатты дыбыс естісек, біздің реакция беруіміз это норм. Бірақ егер бәрін қалыпты жағдайда ештеңе болып жатқан жоқ, бірақ біздің рептильный мозг пен эмоциональный мозгқа сәйкес реакция беруіміз ол уже қалыпты емес деп айтады. Осы кездегі дүниелерді біз ашық бір аражігін алып алу керекпіз. И ұйқысы не қылмаған адамның ми жұмысының шала адамның немесе ұйқының бұзылуы бұл психологиялық проблема дейтін ғой, мидың жұмысының тежелуіне алып келетін бірінші фактор, дене мүшесіндегі жұмыстардың тежелуіне алып келетін бірінші фактор болып табылады. И әлеуметтік, яғни кейбір біздің өзіміздің міндеттеріміз бар ғой, әлеуметтік міндеттерімізді атқара алмауымыз, өзіміздің міндеттерімізді атқара алмауымыз өзіміздің именно күйіміздің өзгеруіне алып келетін ең бірінші фактор болып табылады. Жұлдыз ханым, жалпы ұйқыны екі тұрғыдан алып қарайтын болсақ, біріншісі биологиялық. Биологиялық тұрғыдан енді ұйқы маңызды, өйткені ұйқы кезінде мелатонин бөлінеді. Мелатонин дегеніміз ол адам ағзасына қажетті нағыз антиоксидант. Мысалы қазір енді анти-эйдж деген термин шығып жатыр ғой, жаңағы қартаймау.
қартаймаудың ең біріншісі осы ұйқыға көңіл бөледі. Өйткені жаңа мелатонин бөлінетін, бұл ағзадағы улы заттардың бәрін адам ұйықтап жатқан кезде тазалайды. Кәдімгі моториканы моторлап былай тазалайды. Сосын тағы да бір адам енді күнделікті неше түрлі эмоция, жұмыстан стресс алады, үйінен, балашаға түрлі, түрлі ақпараттар алады күніне. Ал ұйықтаған кезде соның бәрін адам ми өзіне қажеттісін алады, қажеттісін бәрін ығыстырып тағы тазылайды. Биологиялық тұрғыдан бұл өте маңызды ұйқы. Ал екіншісі бұл бізде психоанализде енді ұйықтаған кезде адам түс көреді ғой. Бұл ең бірінші психоанализдің адамды емдеу құралы түс. Түс өйткені бейсанаға апаратын патшалық жол деп аталады. Жаңа әлгі біздің ана лимбикалық, сосын рептилді мида қалып қойған ескі бейсанаға ығыстырылған дүниелер түс арқылы біз санаға шығарамыз. Мысалы адам травма алды. Травма алды жас кезде, мысалы бала кезінде бір жақынын әкесін, шешесін жоғалтты, ал ол бала оны білмейді, оның кәдімгі өсе береді, ол кезде қайғырған жоқ, бірақ өсе келе ол ұлғаят, травма ұлғаят, әйтеуір бір депрессияға ұшырат, бірақ білмейді не себептен. Сосын біз ол адаммен қалай жұмыс істейміз? Адаммен жұмыс істейміз де сол бала кездегі сәтке түсіріп, сол кездегі қайғыны шығарамыз. А ол енді жоғалтқан адам енді қайтып бармайды ғой ол жаққа. Ал ол түс көреді. Түсі арқылы сол оқиғаны тірілтеді. Түсі арқылы сол оқиғаны тірілтіп, қайғырады. Енді кабинетте қайғырады да, сол арқылы сол травманы емдеп жазамыз. Демек, түстің бұл жанның жарасын емдеуге де, тәннің жарасын емдеуге де пайдасы зор, деп айтуға болады. Яғни, түс дегеніміз организмді біріншіден биологиялық тұрғыда қалыпқа келтіру, екіншіден жанның жарасын жазатын, ұлдай қарағанда бірден бір жол. Бейсанадағы травманы санаға шығаратын құралы түс. Ұйқы маңызды ми үшін. Бұл енді өзі кеңінен таралған ғылыми түсінікті, медициналық деп айтамыз, адам тәулігіне, яғни 24 сағаттың ішінде, кемінде 7 сағат, бірақ 8 сағаттан артық ұйықтамау керек. Енді қазақта мақалы бар ғой, сарман тауда салқын жоқ, саналы ерде ұйқы жоқ деген. Мен соны жастарға түсіндіргенде, саналы ерде жақшаның ішінде артық ұйқы жоқ деген. Сонда ұйқы ол маңызды, өйткені адам ұйықтамаса, адамның организмі тозып кетеді екен. Сосын осыны бір кітаптан оқым, қай кітаптан екенін нақты есімде жоқ, осы мидың ғалымдарының жазған ғылыми көпшілік кітаптарының ішінде мындай бір фактын кездестірдім, маған қатты әсер етті. Мидың тағы бір қасиеті ол ешқашан ұйықтамайды екен. Адам ұйықтайды, бірақ ми ұйықтамайды. Адам яғни 24 сағат, яғни өмір бақи жұмыс істейді екен ми. Сонда және біз миға тыныштық бермей, күндізгі уақытта егер ұйықтамасақ, біз миға тыныштық бермейді екенбіз. Өйткені ол бүкіл біздің ірілі ұсақты, бүкіл іс-әрекеттерімізге жауап береді ғой. Яғни біз оның қолын босатпай қоямыз, ал ұйықтаған кезде біз оны бір тынықтырамыз, және ол өзінің ішін реттеуге өзіне бір мүмкіндік алады екен. Сосын ұйықтаған кезде біз жаңа нейрондар бар дедік қой. Нейрондар бар, талшықтар бар, ол кәдімгі жіптер сияқты, бір сымдар сияқты нәрселер ғой, былай елестетсек. Сонда соның ішінде біз нейрондарды егер пайдалансақ, ол сол жұмыс істеп тұра береді екен. Ал егер оны біз көп уақыт пайдаланбасақ, ол нейрондар салбырап, үзіліп, мынау адамның басының ішінде кәдімгі қоқысқа айналады екен. Сол кезде ми бір жағынан түнгі уақытта ұйқының кезінде сол қоқыстар тазалап, және оның бір қарапайым түрі ол біздің мынау қажеттіліктеріміз арқылы шығады екен. Біз қажеттіліктер арқылы сонда тек қана асқазандағы ғана, тамақ, суды ғана шығармайды екенбіз. Ана мидағы жаңа нейрон талшықтарында адамзат шығарады дегенді бір оқығанымдар енді. Осы жерде бір үштіктің қарама қатынасы шығады. Алып қосарыңыз бар ма, Әлжан? Мен де қысқа нұсқа айта салайын. Адам өмірінде мына бір принцип ұстаса, өте жақсы бақытты өмір сүреді деп ойлаймын. Адамның ағзасы адамды жақсырақ таниды. Біздің өзіміздің ағзамыз. Мысалы, қазір өте көп андай маркетингтер бар да, мысалы, күніне 3 литр су ішу керексің. Ол саған пайдалы ма, ол организмге қажет пе, қажет емес пе? Кейде өзімізді қинап жатамыз, бірақ су ішкіміз келмейді.
Яғни адам өзінің ағзасын жақсы біледі деген сөз, яғни саған қазір организмде су жеткілікті қажет емес. Онда суды ішпей ақ қой. Ұйқың келіп тұр ма? Ұйықтап ал. Деген сияқты ғой. Яғни белгілі бір, иә, өз организмді өзің тыңдау керексің. Сол кезде ғана көптеген проблемаларды алдын алуға болады деп ойлаймын. Өзіңді өзің тыңда деген сонда. Мысалы, енді біз өзіміздің шаршағанымызды білеміз. Қалай білесіз шаршағанын? Мысалы, ұйқың келеді. Ұйқың келсе, ұйықтау керек. Одан ары андай маркетинг бар, мысалы, қазір қартайған кезде ұйықтайсың. Қазір жұмыс істеп қал. Сен оны жақсы жұмыс істейсің, бірақ эффективтілік жоғалатын өзімізде түсінеміз. Мысалы, мен студент кезде сенбі, жексенбі турнирде өткізетінбіз. Тек қана турнир, бірақ жұма күні кешкісін, ол қандай күн? Ол студенттердің күні, былай айтқанда. Таңға дейін, бүкіл уақытты студенттермен өткіземіз, жастық шағымызды. Сенбі күні ұйқың қанбай турнирге барасың, сәйкесінше сол күні жеңілесің. Өйткені миың шыны керек шаршайды, көп информацияны қабылдай алмайды. Сондықтан да, мысалы, сіз бір жеріңіз ауырып тұрса, дәрігерге баратын кезде, дәрігер сізді былай сыртыңыздан қарап, қай жеріңіз ауырып жатқанын білмейді ғой. Сіз айтасыз, менің ішім ауырып жатыр. Сәйкесінше, сіз жақсырақ білесіз де өзіңіздің организміңіздің қай жері ауырып жатқандығын. И өзіміздің организмді жақсы тыңдайтын болсақ, бізге не керек? Мысалы, ұйқы керек пе, ұйықтап алу керек, тамақ жеу керек пе, тамақ жеп алу керек деген сияқты принципі өмір сүрсек, кішкене оңайырақ болатын сияқты. Саналылық, жалпы адам өзінің дене мүшелеріне жауапкершілікпен қарау дүниесін айтып отырсыз ғой. Мидың жұмысы дедік. Мидың жұмысына әсер ететін бірден бір фактор ұйқы дедік. Жеткілікті деңгейде адамға ұйқы керек дедік. Ұйқының екі бірдей факторына тоқталдық. Физиологиялық фактор екен және жанды, жанның жарасын жазатын фактор екен. Физиологиялық. Енді тағы бір дүние бар. Ұйқыға да ол әсер етеді, және мидың жұмысына да әсер етеді. Бұл дегеніміз эмоциялар. Өзінің жаңағы саналы түрде менің жаңағы жұмысын күтетін, жеткілікті деңгейде жаңағы ұйқыға уақыт бөле алатын, өмірін дұрыс ұйымдастыра білетін адамда проблемалар болмауы мүмкін. Бірақ дегенмен де ұйқыға да, мидың жұмысына да әсер ететін бірден бір фактор, мысалы, эмоция. Кейде болады, қарапайым тілге салайық, кейбір бір нәрсенің уайымында түнімен ұйықтамай шығатын кездер болады. Иә, бұл жерде ұйқы бұзылады, сәйкесінше ертеңгі күнгі бүкіл жоспарын бұзылады. Үштіктің қарама-қарсы үштіктің бір-бірімен байланысы туралы айтып берейікші. Ұйқы, ми және эмоциялардың бір-бірімен өзара байланысты. Болмаса ұйқыны алып тастап, бұл жерде мидың жұмысы мен эмоциялардың бір-біріне байланысты деп үштікті немесе екілікті екі категорияның бір-бірімен байланысты деп атап көрсек. Сол эмоция, сезімдердің ең бірінші сол екінші ми ғой, лимбикалық рептилдің мидан кейін кенен сол лимбикалық ми дамыды ғой. Бұл мысалы на рептилде ол жерде тек немесе шабуыл жаса немесе қаш. Жабайы әлемде тек жаңа тамақ жеу, ол тамақты қалай бір-бірін енді жануарлар бірін өлтіреді, біреуге жем болады немесе өзі бір-бірін жейді, иә. Адамның жа қауіпсіздігіне байланысты. Ал одан кейінгі сол лимбикалық бұл осы эмоция сезімдерге жауап береді. Көбінесе осы біз бейсанамен жұмыс істеу дегенде де осы көбінесе осы сезім эмоциялар ғой. Мысалы біз бір дүниені немесе бір адаммен танысқан кезде қандай да бір адам ол бір сезім әкелуі мүмкін, немесе эмоция әкелуі мүмкін. Біз ол адамды мүлдем көрген жоқпыз өмірде, бірақ жаңа негативті эмоция әкелуі мүмкін да. Демек біздің мына ығыстырылған сол бейсанамызда бір бала кезде біреуге ұқсайтын немесе ағай ұрысты, немесе бір мұғалім ұрысты да қатты, содан ол жаңа травма алып қалды. Ал кейін ана сол ағайдың мінез құлқы, іс әрекеті ана адамды ұқсатады. Адам ұқсатады. Яғни соқырлығы, мидың соқырлығы ма сол жерде? Бейсана. Бейсананың. Сол кезде ана ұқсатқан кезде жаңаға біз айттық ғой, жаңа нейрон талшықтары қалыптасады. Ана бала мысалы травма алған кезде сол нейрон қалыптасып қалды ғой. Нейрон қалыптасып қалды. Ал ана адамды көрген кезде сол еске түсіреді да, сол енді адамға эмоциялық тұрғыдан сезім эмоциясын тәні еш нәрсені ұмытпайды деп жаңа кітапта айтпақшы, ол белгі береді.
дегенге келісуге болады. Себебі ми кей кездерде ғана осы сәтте осы шақта бола алады. Яғни осы сәтте осы шақта бола алу бұл саналы деңгейдің ең жоғары өз-өздерімен жұмыс жасаған адамдардың бола алу қабілеті. Ал көп жағдайда бағана біздің миымыз ақпарат жинады ғой. Біздің миымыздың басты несі міндеті. Неокортекс. Иә, неокортекс. Жалпы мидың басты міндеті сізді тірі алып қалу, аман алып қалу және өмір сүргізу осы деңгейде. Осы кезде ол бар ақпаратты жібермейді, ұстайды бар ақпаратты. Сосын бір жүйе құрастырады. Яғни мына жерде қауіп бар, мына жерде демалуға болады, мына жерде еркін болуға болады, мына жерде болмайды. Жұлдыз ханым айтып жатқандай, осы жерде бізде ми сол ақпараттарды осы сәттегі ақпаратпен өңдемейді, ол бұрын қалып кеткен өткен шақтағы ақпаратпен өңдейді да. Одан эмоциялар күй болады, адамның қалпы күйі. Яғни эмоция дегеніміз өзі бөлінеміз ғой, яғни ол реакция болуы мүмкін, яғни немесе бұл күй болуы мүмкін, ұзақ уақыттық сезімдер болуы мүмкін. И осы кезде егер адам бір жағдайда, мысалы, мен телефон түсіп қалып, менде ашу пайда болуы мүмкін, ну, хорошо, я не знаю, қорқыныш, ол эмоция. А егер мен үнемі бір күйді сезіне беретін болса, мысалы, мен сөйлейтін кезде қатты қорқуым мүмкін, немесе жаңа адамдармен танысқан кезде қорқуым мүмкін, бұл уже ұзақ уақыттық болып есептеледі. Осы кезде біз түсінеміз, мидың, яғни эмоцияның өзі белгілі деңгейде адамның фоновый күйі деп айтамыз, фоновый болуы да мүмкін. Эмоцияда мидың ол эмоцияны таңдауының да белгілі бір жүйесі бар. Яғни басынан өткен тәжірибеден болады. Егер сіздің тәжірибеңізде сол эмоцияларды таңдауда, күйді таңдауда тәжірибеңіз қаншалықты позитивті болды, жайлы болды, немесе жайсыз болды. Сондықтан да ми бұл туылған кездегі, адамның дүниеде келе жатқан кездегі бар ақпарат өзінің тәжірибесі. Мысалы, менің сезімім сіздерге қатысты, ол менікі ғана. Ол ми оны қалай қабылдау мүмкін, сізге лақтыруы мүмкін, да, мына кісі жақсы екен, жаман екен деген секілді. Мен ойлаймын ол сіздікі деп қарапайым, бірақ психологияда олай емес. Сен осы әлемге не сезінсең де, ол тек қана сенікі және сенің миыңның беріп тұрған интерпретациясы деп айтады. Қабылдауы. Осы ситуацияға берген түсініктемесі деп айтамыз ғой, түсініктемесі. Сондықтан да мидағы ақпарат ол тек сіздікі көбіне болып келгенде. Сонда сіз бұл жерде мидың жұмысымен эмоцияны тікелей байланыстырып отырсыз ғой, иә? Мидың жұмысымен эмоцияны байланыстырып отырсыз. Ал ұйқы қалай әсер етеді? Ұйқы мидың жұмысының, яғни көрсеткіші болып деп алсақ та болады негізі. Себебі ұйқысы тыныш адам ол миы ары қарай жақсы жұмыс жасайды, ол позитивті эмоциялармен қалыпты күйде жұмыс жасайды. А егер адамда уайым болса, жаңағыдай басында қайғылы оқиға өтіп жататын болса, онда ұйқысы бұзылады. Сәйкесінше ұйқы мен мидың қай деңгейде, адамның қай күйде екендігінің басты бір көрсеткіші бола алады. Егер адамның қалыпты жағдайда ұйқысы бұзылып жатса, ол адам бейсаналы түрде өзі білмейтін бір проблемаларды бастан өткеріп жатуы әбден мүмкін. Ұйқыны негізі адамның күйінің көрсеткіші ретінде аламыз. Немесе ұйқының біреуі бар, жоқтық бар, немесе көптік бар. То есть ұйқы көп болып кеткен кезде адамды ұйқыға тарта беретін күй бар. Мең-зең күй деп айтады. Демек, біз мұндай бір айтып жатқанымыз, ми мен ұйқының жұмысына келгенде баланстың сақталуы. Бірақ тек қана ми ұйқы болмаған кезде ғана шаршамайды ғой. Ми тағы қай уақытта шаршайды? Мидың шаршауына әкелетін тек қана ұйқы емес қой, немесе эмоция емес, қай уақытта шаршайды ми? Ұйқы бір ғана фактор. Қазіргі кезде, қазіргі 21-ші ғасырдың ауруы стресс дейді ғой. Ақпарат болу. Стресс, ақпарат. Қазіргі біз мысалы күніне қаншама ақпарат алып жатырмыз, иә, әлеуметтік желілерден, әсіресе мынау көбінесе әлеуметтік желілерден аламыз қазір ақпаратты. Оның қанша жаңалықтар оқимыз, біз қараймыз, бірақ ол біздің миымызға қаншалықты әсер ететінін біз сезінбейміз. Бірақ оның салдары сосын өте депрессияға алып келеді, ұйқысыздыққа алып келеді әрине. Қазіргі таңда көп айтылатын сөздің бірі детокс, мидің детоксы, яғни миды демалту, миды ақпараттан демалту. Миды ақпарат қалай шаршатады? Сонда біз қазір былай қарағанда ертеңгісін тұрғаннан бастап телефонға үңілеміз, сол жатқанша кешке дейін сол жұмыс. Тіпті жатардың өзінде бізде көңіл көтеру, интертейнменттің өзі сол мидың жұмысымен тікелей байланысты, иә? Иә, өйткені жоқ, өйткені жаңағы сіздер айттыңыздар ғой, енді ми соқыр деп. Ол бейсана көбінесе. Бейсанада деген ол реальность деген жоқ.
Ол, онда тек жан сезім бар, эмоция бар, сосын барып, картина бар. Ал ми, образ, я, ми сол оқиғаларға сенет. Ол мида мысалына бүгін оқиға, кеше оқиға, немесе олашақ деген жоқ. Уақыт өлшемі жоқ ол жерде. Сосын әрине, мысалы, біз жаңағы соғыс туралы ақпаратты оқып жатырмыз қазір. Екі күнде, мысалы, Украина мен Ресейдің арасы не болып жатыр. Ойбай, оның соңы ядролық жаңағы қару сақса, әлемдік соғыс болып кетпей ма? Оны қарап оқимыз, бірақ ми шынымен ақ, ойбай, соғыс қаупы келе жатыр деп адамды дайындайды. Ал дайындайды деген не, ол адам қойған кортизол бөлінеді ғой. Кортизол ол стресске. Стресс кезінде кортизол бөлінеді. Ол кезде бөлінген кезде ол әрине ұйқы болмайды. Өйткені сен кез келген қауіпке дайын тұру керексің, қашу керексің, да? Осындай адамның ағзасы үнемі осылай қауіпке дайын тұрып отырған кезде әрине ол шаршайды. Ол шаршаған кезде ұйқы бұзылады, ұйқы бұзылған кезде мидың жұмысы да бұзылады ол. Осы жерде соңғы ғылыми жаңалықтарда ашылған мидың бір бөлігі бар, яғни несі бар деп айтсақ болады, қасиеті бар деп айтсақ болады, ол зеркальный нейроны деп айтады да, зеркальный нейрон, яғни мен көрген кезде менің миым сізге байланысты ассоциациялық бір ойларды алып келу, сол арқылы менде белгілі бір күйді туындатады және қиял қосылу арқылы әрі қарай ол ақпаратты өршіте береді. Сәйкесінше мен оқыған жаңалықтарда менің қатты бір қабылдайтын, я ауыр қабылдайтын өзімнің әлеуметтік неме байланысты, статусыма байланысты, ана статусында болғаннан кейін балаларға байланысты ауыр ақпараттарды мен өте ауыр қабылдаймын. Сәйкесінше сол ақпарат ол мен ақпарат ретінде қалмайды, менің миымда ол әрі қарай қиялды қосады, қиял арқылы ол менде болуы мүмкін, немесе тағы басқа, оның анасы не істеп жатыр, әкесі не істеп жатыр, басқа-басқа деген секілді. Сәйкесінше мен осы сәттегі, осы шақтағы өзімнің өмірімде емес, параллельді сол неше ақпарат оқыдым, соншалықты ақпарат өңдей береді. Ол үшін сананың қосылуы қажет емес. Мидың жұмысын айтқанда біз мына бес сезім мүшесін міндетті түрде айтуымыз керек сияқты. Өйткені мидың қызметі деген сосын адамның кезеген нәрсені қалды, адамның болмысы деген ол себеп салдардан тұрады. Ал сол себептерді беретін, салдарларды беретін тікелей арналар жаңа бес сезім мүшесі. Ол жаңа Абайдың да, Шәкәрдің де, бүкіл ғұламалардың мәтіндерінде бұны айтады. Ана кімнің Әл-Фарабидің де трактаттарында бар осы бес сезім. Бұл ертеден белгілі нәрсе, иә, бес сезім мүшесі. Енді осы бес сезім мүшесі арқылы біз сырттан ақпарат келеді ғой. Ол келген ақпарат қайда барады? Ол миға барады. Оны қабылдаушы ми. Егер ана бала кезден адам болып жаңадан туып, ол жаңадан оны қабылдап жатқанда, ол тек қана оны бір себеп ретінде қабылдайды да, одан кейін ол мидың ішінен қорытып, оған жауап берген кезде ол бір себепке айналып, мидың ішінен соған жауап, ол тәжірибе ретінде қалыптасады екен. Сосын Айда ханым айтты ғой, зеркальный деп, иә, орысша айна сияқты нейрондар. Ол анау ағылшындар, бірінші ағылшын тілді ғылыми әдебиет пайда болды ғой, анау мирор нейроны, мирор, иә. Ол енді жаңағы қазақтың ұғымында қарай айна қатесіз деген сөз бар. Мен осыны кездескен бір жағынан өзім кәдімгідей шабыт алдым да, қазақтар сонда біздің тілдік қорымызда айна қатесіз деген осы психологияның термині бар да, оны қазіргі ғылым ашып жатыр. Енді айна қатесіз, әкесін айна қатесіз, мысалы мен әкем, мен ұлым бар, ол мені айна қатесіз қабылдайды. Мысалы мен барып бүйтіп намаз оқып жатсам, мен оған үйретпеймін. Келеді да бір негеге өзіге тұра-тұрады, жалығып одан кетіп қалады жаңағы 4-5 жастағы балаша. Яғни айна қатесіз қайталау дегенде бұл да бір жаңағы мидың бір кейіннен ашылып жатқан қызметі. Одан ми деген бұл әрі микро әлем, әрі макро әлем. Микро әлемі бізге таныс. Біз білген нәрселер ол микро әлем. Ал макро әлемі әлі де таныс емес бізге. Біз яғни әлі өз өзімізді толық танымаймыз, әлі өз өзімізді білмейміз. Ал бізге әрі қарай тануға жаңағы нақты ғылым, жаңағы технология, микроскоп, андай лаборатория, ал рухани тұрғыда оны жаңа ғұламалар, ойшылдар, олар ана ойлану арқылы, бақылау отыру арқылы жасайды. Мысалы Абайдың бір тағы бір ғалым ретіндегі бір қасиетін айтайыншы. Абайдың мысалы оның ғалым ретіндегі, хәкім ретіндегі тәжірибелер қалай жүрді? Мысалы мен өзім былай елестетім, ол енді ауылда Жидебайда тұрды, кигіз үйлер жайлау, ол отырып алады да адамзатты қарайды. Мына бала не істеп жүр, анау адам не істеп жүр, бәрін бүйтіп бақылайды.
табиғат пен байланысты бүкіл процесті бақылап отырды. Олар деген жазады оны өлең қып. Сонда ол айтады, мынау біз баланы дейді. Адам баласы өзі анадан туғанда екі түрлі мінезбен туады дейді. Бірі жан қуаты, бірі тән қуаты дейді. Жан қуаты басында зор болады дейді. Жан қуаты басында зор, яғни әлі бізді жанымыз басқартып тұр. Бізде әр тәжірибе жоқ, жақсы жаман тәжірибе жоқ. Одан кейін ер жетін кірген кезде біз аламызда жанды тәнге жығып береміз дейді. Енді тән билей бастайды. Сонда жаңағы тәжірибелері билей бастайды да бізді. Орта билейді. Орта билейді. Сосын абай айтады, анау сыртқы фактордан кім әсер етеді дегенде, жақсы ата, жақсы ана, жақсы құрбы әсер етеді дейді. Сосын осы нейробиологтар, солар ғалымдар, осы миды зерттейтін ғалымдар, қазіргі заманның ғалымдары анықтаған екен, адам жалпы неден тұрады деген кезде, біз 100% деп алсақ, 50% жаңағы сыртқы орта, сыртқы эмоциялар, сыртқы нәрселер. Ал 50% өзінің ойы, өзінің санасы. Сонда анау адамның сен бұл маңдайыңа жазылып қойған, сен бітті кедей болып өтесің, сен топас болып өтесің, сен немесе ынжық болып өтесің деген мүлде ғылыми түрде ол сәйкес келмейді екен. Ол 50% сыртқы нәрсе, сыртқы. Ал кедейлік, ынжықтық, орта, мынау бір қоғамның өзі демократиялық па, тамыр таныс па, жемқорлық па, ол сыртқы фактор. Ал жетістікке жету 50% ол сіздің қолыңызда, сіздің миыңызда тұр. Ол сіздің қолыңызда тұр деген нәрсе өте күшті парадигма да негізі. Миды қалай дамытамыз, мидың қызметін? Меніңше мидың қызметін ұстап тұрудың өзі биологиялық жағы бар, екінші интеллектуалдық жағы бар, меніңше. Биологиялық жағы миға мидың дұрыс функциясы үшін қажетті дүниелерді беру, ол дегеніміз не? Ауа қажет болатын болса, денсаулықты шынықтырумен айналысып, қажетті от деген беріп тұру. Екінші, қажетті витаминдерді, азық-түлікті, яғни дұрыс тамақтану. Үшінші бір дүние миды шынықтыру. Миды интеллектуалдық тұрғыда шынықтыру, миды меніңше дамытудың бірден бір көзі секілді. Мидың қызметін қалай дамытуға болады? Осы жағынан келсек, физикалық жаттығулар бар, жаңағы мен айтқан. Қозғалыста жүру бар, үнемі тамақтану бар. Мен қазір өзімнің мысалымды айтсам болады. Менің қызым бар, жасы 3-ке жақындап қалды. Бізде задержка речевого развития деп қойды. Яғни ол тілдік дамуының кешеуілдеуі деп айтады. Осы кезде психикалық дамуының кешеуілдеуі, аутизм деген секілді әртүрлі диагноздағы ата-аналармен көп кездесеміз. Яғни біз ортақ чаттар болады, дәрігердің қабылдауларында боламыз ғой. Дәл осы моментте мына нәрсені түсіндіреді. Яғни біз егер бала сөйлемейтін болса, бірден логопедке жүгіруге тырысамыз. Біз апарған кезде біріншіден медициналық барлық нелерін алып тастаймыз деді. Болуы мүмкін себептерін алып тастаймыз. Ол ұйқы, тәтті, ұйқысын реттейміз, тәттіні алып тастаймыз, витаминдер береміз. Одан бөлек ең бірінші акцент қойғаны, өте қызықты болғаны, олар физикалық активность, белсенділік. Осы кезде біз түсінеміз, ми соншалықты күрделі, соншалықты уақытты талап етеді, ол өте үлкен комплекстік. Бізде кейбір адамдар шатастырып алады да, андай бір жеңілдету, яғни мидың осы жерде тағы бір несін көруге болады, качествосын көруге болады. Бізге жеңіл варианттар өте жақын миға, и ол оны жақсы көріп тұрады, таныс нәрсені жақсы көріп тұрады. Адамға адам керек. Яғни психологияда да айтады ғой, адамның өзін өзі тануы басқа адамдар арқылы ғана келеді. Яғни мен өз өзімді тану үшін менмен оқиға болу керек, және менмен адамдар келу керек. Және қаншалықты көп оқиғалар түрленсе, адамдар түрленетін болса, менің өз өзімді тануымда ол түрлене бастайды деп айтады. Сәйкесінше осы кезде біз баланы, егер бала және мен болатын болсам, мен баланы бір қырынан ғана танимын және бір проблеманы шеше алмайтын едім. Және бала мен логопед болатын болса, менің случайымда біз үш түрін ғана аша алатын едік. Біз одан кейін бала мен невропатолог, нейропсихологты қостық, одан кейін барып дәрігерлер деп айтамыз, педиатрларды қостық, анализ жасаушыларды қосқан кезде біз баланың миын және ол жердегі проблеманы жан жақтан қарай бастадық. Яғни 10 түрлі адам 10 түрлі себептерді шығарды. Және сонымен жұмыс жасап бастаған кезде, енді шүкір, 6 айдың көлемі болды жұмыс жасап жатқанымызға, оның несі бар екенін білдік. Яғни ары қарай алып шығуға болатынын білдік. Дәл осы ситуацияда екінші адам бар, баласы бар және сөйлемейтін, бірақ біздің қазақ ауылында папасы төрткеден сөйлемеген сөйлеп кетеді деген нәрсе бізде де болды. Негізі себебі не деп ойлайсың? Телефон ұстады ма? Негізі себебі телефон қарады ма?
бізде былай болды. Негізгі себебі үш факторды айтты. Яғни бұл недегі аяғы ауыр кездегі болуы мүмкін бір фактор бар деп айтты. Екінші кесерево болды. Қой, кесерево болғанда фактор деп айтты. Үшінші фактор ол дамып келе жатты. Біз Турцияға көшуіміз өте үлкен стресс, ұзақ уақыттық жол болды. Ол түрік садигіне бару деген нәрсе болды. Одан кейін фильм болды. И тәттінің болды. Яғни бұл жерде сіз, бізге сұрақ қойылған сұрақ дәрігердің мынау болды. Сіздерге себебін анықтау не үшін керек? Кінәлі адам тапқыңыз келе ма? Или бір ғана сұрақпен жауап беріңіз келе ма? Ми қарапайым емес. Тура сіздің балаңыз сияқты тәтті жегенде бар, телефон ұстағанда бар, бірақ оны дамып кетті, бірақ сіздікі басқаша болды. Сәйкесінше бұл совокупность факторов деп атады. Кешенді ғой, кешенді дүние. Совокупность факторов деп атады. Бірнеше фактор. Демек, мидың қызметіне әсер ететін факторлар мыңдаған болуы мүмкін. Әрбір адам үшін уникалды ғой. Иә, сіз айттыңыз, миды қалай дамытамыз деп. Бізде адамды адам еткен еңбек деп мектеп кезінде бәріміз оқыған шығармыз, иә. Миды дамытатын бірден бір жол ол қозғалыс. Еңбек дегеніміз не? Ол еңбек дегеніміз қозғалыс қой. Ол ең бірінші қазіргі кездегі өте актуалды мәселе да. Ми даму үшін күніне 19 шақырым жүру керек екен. Иә, 19 шақырым жүру керек. Сізді зорықтырып өлтірейін дедіңіз. Жер жүзін араласа күнде. Иә, 19 мың шақырым, иә. Жоқ, 19 шақырым. 19 шақырым, 10 шақырым жүрудің өзі. Қазірде бар ғой, күніне қанша? 10 мың қадам. 10 мың қадам деген 6 шақырым. 10 мың қадам деген 6 шақырым. 2 сағаттай уақыт. Иә, қазіргі кезде мысалы балаларда қазірде мысалы бұрын бізде аутизм деген ауру болған жоқ қой. А қазір аутизм өте өсіп жатыр. Оның себебі осы телефонға кішкентай балалар телефон қарайды, ол телефон не қозғалыс жоқ. Сосын барып ана тілді сөйлеудің ана мидың неокортекстің әр қабаты әртүрлі жауап береді ғой. Біреуі сөйлеуге, біреуі сезінуге, біреуі естуге деген секілді. Сол үнемі мысалы сөйлемей күні бойы телефон қараған кезде ол сөйлеу талшықтарына жауап беретін мидың бөлшектері ол дамымайды ғой. Қалай? Қозғалыс дейсі ғой. Өзі қозғалыс деген микро қозғалыстар болады екен жаңағы мида. Өзі адам, мен сол видеоларын көрем жиі. Ана микроскоппен мидың ішіндегі жаңағы нейрондардың қозғалысы, ана синапстар, жаңағы электр сигналдар деп атады ғой. Мидың өзінде жаңағы қозғалыстар болып жатады екен ғой. Сол енді сол шәкәрім күшті айтады ғой, мысалы шәкәрім айтады, тіршілік басы қозғалыс, қозғалысқа керек қолғабыс дейді. Сонда қозғалысты қойып тұр да. Бұл жерде біз кейде жаңағы бүгін өзара отырған әңгімеде конспирологиялық теориялар туралы, әртүрлі псевдоғылымдар туралы әңгімеледік. Бұл жерде және қозғалыстың жаңағы мынау төменнен жоғары қарай көтерілу жылдамдығы өте баяу жүретін секілді. Мысалы мен күн сайын шамамен 6-7 километр жол жүрген кезде жаяу жүрген кезде немесе спорт залда жүрген кезде жалпы энергияның төменнен жоғарыға көтерілген кезде 6 сағаттың ішінде тек мынау қолға әзер жететінін және 6 сағат жүргеннен кейін қолдарымның кішкене ауыра бастағанын, бұлшықеттерім ауыра бастағанын сезем, бірақ энергияның жоғары жақ қарай көтерілгенін сезбейміз. Сіздің айтып отырған 19 шақырымдық жол жүруде, яғни осындай қадамды жүріп өткен кезде адамның барлық бұлшықеттерінің, яғни нейрондарының қозғалысы және сол энергияның жоғары қарай көтерілуінде, адамның бас сүйектеріне қарай көтерілуінде. Жарты сағат жол жүру эффективті болмауы мүмкін. Сосын екпін деп жүру керек екен. Мына жаяу жүргенде бүйтіп былжырап олай емес, екпін деп жүру керек екен. Енді қозғалыс неге әсер етеді дегенде, қозғалыс неге ол физикалық жаттығу, физикалық әрекет неге әсер етеді? Өйткені ол қанға байланысты екен. Мына Мәшһүр Жүсіптің де жазбаларында күшті айтады қан туралы. Анау қанға байланысты, содан кейін мынау оттегіне байланысты. Бұның бәрі қанға байланысты екен. Қан, мынаның бәрін жүргізетін қан. Жаңағы сигналдарды, электр сигналдар, жаңа бес сезім мүшесі арқылы кірген ақпараттың бәрін тарататын негізі қан екен. Сосын мынау шалғай жерлер бар ғой. Мынау өзі жүйке жүйесі үш түрлі тұрады деп айтады ғой. Бас ми, арқа ми, арқа ми деген жұлын қазақша. Одан кейін былай таралатын тармақ милар, иә. Соның бәрінде анау шалғай түкпірлер бар екен. Қазақстанның түкпірлері бар ғой, анау ақша жетпей қалатын бюджетінде кезде. Сол сияқты оттегі, қан жетпей қалатын, ана қозғалыс арқылы солар жеткізеді екен. Сосын Даниэл Амен деген осы мықты ғалым бар ғой, америкалық. Өзінің лабораториясы бар, миды төрт жағынан түсіреді ол.
Мысалы бір алқаш адам келсе, арақ ішетін. Бірінші оны келеді де, миын түсіріп алады екен. Сосын өзіне жаңағы түсірілімдерін көрсетеді екен. Міне, мынау сіздің арақ, соған байланысты алкогольіңіз мына жер көріп тұрсыз ба? Мына жер қап-қара болып тұр мына сіздің екіпті. Енді біз сізді 3 ай курстан өткіземіз деп, 3 ай курстан өткізгеннен кейін жаңа жер бітеді екен де. Кәдімгі аппақ болады екен. Сонда ана кісі емделіп шығады екен. Сол Даниил Амен өзі зерттеген екен осы мидың ғалымы ретінде. Миға ең пайдалы спорт түрі қайсы дегенде үстел теннисі екен. Содан кейін ол кісі үстел теннисінен кәсіби түрде айналысып кеткен екен. Жаңа нөмірі бірінші спорт. Бірден алып қосам дедіңіз. Осы жерде недегі Америкадағы болған егіз башняның құлауы естеріңізде бар шығар. Сол кезде өте, иә, 11 қыркүйекте болған оқиға, сол кезде ол психологтардың арасында психологиялық көмек қолдап көрсету деген жобаның шығуына алып келеді. Сол кезде айтады, адамдар бұл ситуациямен енді қалай біз көмек көрсете аламыз дейді. Сол кезде психоаналитиктарды шақырады, себебі ол ең үлкен психологиялық мектеп болып есептеледі. Сол кезде екіншісі когнитивистерді шақырады, яғни когнитивно-поведенческая психотерапия, себебі бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымында рекомендация беріледі. Яғни өзіңе психологиялық қолдаудың ең жаңағыдай заңдастырылған медициналық ғылыми дәлелденген жолы деп. Сонымен екі кабинет ашылған кезде ең қызығы екеуіне де адамдар көп келмейді. Олар қалай шықты деп зерттеу тобын алған кезде йогаға барған, спортқа барған, яғни сондай дене арқылы төменнен жоғарыға деп айттық қой бағана, иә, сол қозғалыстар арқылы сондай түрлі жаттығулар арқылы жасайды. Сол кезде психологтардың арасында әзіл бар. Егер осы кабинетке арыстан кіретін болса дейді, самый прокачанный адам ол тыныс таппастайды дейді. Яғни дене тыныс алу арқылы миына кислород жібереді. Сол кезде бағанағы біз айтып атқан лимбическая система, рептильный мозг деп айтамыз ғой, иә, соның бәсеңдеуіне алып келеді да неокортекстің жұмыс жасауына алып келеді, яғни сананың қосылуына алып келеді деп айтады. И осы кезде біз түсінеміз, олар бір бірінен ажырамас бөлік, дегенмен де бәрібір денеден біз алыс кете алмаймыз. Себебі денені тұрған жер эмоция мен неокортекс тұрған кезде ол эмоция жеңіп кетеді. Ал эмоция ол бүкіл денеде өмір сүретін дүние. Яғни бей, беги, замри, бағанағы сіз айтып атқан тұжырым бар ғой, бей, беги, замри, да. Ми сигнал берген кезде асқазан немесе тез тамақты құртып кетеді, немесе аз құртып бастайды, немесе мүлдем оцепенение деген состояние бар ғой, жаңағыдай көп айтып жатады, сол тұрып қалады, қолдардың салқындап кетуі, немесе дірілдеп кетуі, дауыстың дірілдеуі деген секілді. Осының барлығына біз түсінеміз, екеуі бір бірінен қаншалықты да алыс секілді көрінгенмен соншалықты күрделі байланысы бар жүйе екендігін. Жалпы бүгінгі таңда миды дамытуға қатысты әртүрлі жаңағы жаттығулар бар, иә, нейробика деп аталады, логиканы дамытуға бағытталған әртүрлі жаттығулар бар. Және есте сақтауға білетін адамның санасын ұзақ уақыт бойы ұстап тұруға бағытталатын жаттығулар бар. Қай қайсымыздың да кеш қартайғымыз келеді, ұзақ өмір жасағымыз келеді, және санамыздың қартайғанға дейін сақ болуын, дұрыс жұмыс жасап тұруын, әртүрлі ауруға шалдықпауын қалаймыз. Бірақ әртүрлі жаңағы тәуелділіктер бар. Нашақорлыққа салынғандар бар, ішімдікке салынғандар бар. Сәйкесінше олардың ұзақ өмір жасау, миының ұзақ уақыт бойы тұнық жұмыс жасау мүмкіндіктерінен айырылған. Жалпы тәуелділік белгілі бір дүниелерге, тәуелділік пен мидың қызметі туралы не айтар едіңіздер? Бұл жерде мынадай бар ғой, жалпы психоанализде айтады, өмірге құштарлық және өлімге құштарлық дейді. Өмірге құштар адам ол кез келген депрессияны, кез келген қиындықтың бәрін жеңіп шығады, ол өмір сүргісі келеді. Ал өлімге құштар болып туылатын адам ол депрессияға бейім, ол бәрібір қанша мүмкіндік болса да ол мүмкіндікке бармайды. Ол алкогольді таңдайды, тәуелділікті, ойынды таңдайды мысалы, иә. Солай, сосын қазіргі кезде мысалы тағы да бір тәуелділік, бұл есірткіден де ауыр деп қант деп айтып жатырмыз. Қант кәдімгі. Қантқа тәуелділік. Тәттіге тәуелділік. Кезінде өйткені мидың қорегі қант қой, глюкоза. Иә, ми глюкоза арқылы қоректенеді. Ал оны енді түрлі диетологтар, түрлі нені ол бірден миды бірден тамақтандырамыз деп қант дүниеге әкелді де, бірақ қант деген ол тез көміртегі өте тез ыдырайды. Ол адамды тәуелділікке алып келеді. Сол себептен қазір мысалы қантты көп жеген адамдарда мысалы бірінші жаңа Паркинсон, Альцгеймер деген аурулар, ерте қартаю аурулары,
сол тез көп жейтін адамдар. Қантты көп жейтін адамдар сол ауруға көп шалдығады екен. Сіз айтыңыз жа, өлімге құштар болып туған адамдар деп. Негізі осы өмірге құштар болып адам туған деген ол қарғыс таңбасы емес пе? Енді адам өз ана нейропластицитет деген бар емес пе? Ана мидың жаңағы икемділігі. Өзі мынау кімдер Ивановтар дейді ғой жаңа шартсы рефлекс дегенді Павлов пе солар неткенде олның айтқаны ми деген қатты нәрсе бір қалыптасады ол өзгермейді деген одан ғылым оның бәрін теориясын бәрін жоққа шығарып ми өзгереді деген яғни адамда қазіргі мынау психолог ғалымдарда сондай сіз қазір батыстың психологиясы тұрғысынан келіп отырсыз ғой адам өзінің өмірін өзгертеді бірақ қандай да бір мида ақау бір нәрсеге бейімділік болатын болса бір аурудың түрлері болатын болса оны өзгертем дегенмен қаншалықты өзгермейтін диагноздар бар сіз айтып отырған сондай не ғой разрушительная энергия созидательная энергия деп айтады яғни адамның несі немесе ол разрушительный созидательный бұл баланың эмбрион деп айтып жатырмыз ғой қалыптасқан кездегі ананың басынан өткерген оқиғалары бұл бір екі жатырдағы екіншісі бала туылғаннан кейінгі ол қандай ортаға түсті осы кезде кімде қандай түсінік қалыптасты бала деңгейіндегі и бұл жердегі разрушительный созидательный энергия кімде көп негативті тәжірибе болса сонда разрушительный энергия көбірек болады яғни бұл жерде қарапайым анасы мен әкесі ұрсады анасы өзінің баласын как не спасательный не ретінде алып алады да әкесіне қарсы қояды и балада бұл жерде разрушительный энергия көбірек болуы мүмкін да оны сана деңгейіне шығаруға болады яғни оны жасап жүрген адамдар бар яғни бейсаналы деңгейде мен неге мен үнемі андай сұрақтардан басталады қарапайым неге мен ұрса беремін неге мен телефонымды лақтырамын неге мен есікті жауып қаламын неге мен тез ашуланып кетемін неге мен былай боламын деген кезде оны бұл разрушительный энергияның көбірек екендігін білуге болады и саморазрушительная энергия деген нәрсе бар саморазрушительная энергия бұл бағана тәуелділік деңгейі деп айтып жатырмыз ғой өзін өзін зиян келтіру арқылы белгілі бір дүниені компенсация жасау яғни ана махаббатына әкеге деген андай злость деп айтамыз ғой иә соны өзін өзін разрушать ету арқылы кейбір деңгейге жетеді ал егер таза ғылымға келсек тәуелділік яғни мидың бір бөлігіндегі жауап беретін нейрондар бар оған сол нейрондарда ең соңғы ғылыми деректерде айтады оны ашқан казино азартный ойын дегенді білетін шығарсыңдар иә наркотиктер құмар ойын оның барлығы былай жабық деңгейде жасалады өте көп музыка болады концентрацияны бұзатындай сені осы әлемнен мүлдем ана әлемге кіргізіп жібереді өте көп сырттан келетін факторларды көбейтеді және ана не ойындарды білетін шығарсыздар азарттық ойындар құмар ойындар телефонда болғанда да сіз біріншіден уақыт байланысын жоғалтасыз бұл бір екіншіден сіздің бүкіл энергияңыз ана музыкамен ана шуммен визуальный нелер болған кезде сіз барлығынан ана миыңды соған жұмыс жасап жатыр ғой ол не қылады әлсірей бастайды да маңызды дүниелерден шығып кететіндігі сол болады яғни екінші нәрсе бар адамның табиғатында әлсіздік бар ол әлсіздік ана кенеттен келген қуанышқа деген әлсіз да яғни кайф деп айтады ғой сол кезде оны тышқанмен дәлелдеген екен тышқанға миына белгілі токтарды орналастырады сол кезде именно бір кнопканы басқан кезде рахат сезіміне жауап беретін нені стимулировать етеді екен да и білесіздер ма сол тышқан соны басып истощениеден қайтыс болады то есть қуаныштан истощение жүрегі жарылады иә ол да стресс яғни ол да стресс болып есептеледі сондықтан да бұл жерде айтады кез келген азарттық тәуелділік деңгейі болатын болса ол адамға тәуелділік болсын ол жаңа құмар ойындарына тәуелділік болсын ол жаңа психотропты өнімдерге тәуелділік болсын ол адамның мына неокортекстан жоғарырақ оған ұрысқаннан не қылғаннан сіз оны өзгерте алмайсыз ол уже түп бейсаналық деп айтамыз бейсаналық проблема болып есептеледі ол уже мамандармен шешілу керек мәселе бүгін адам миының қызметіне тоқталдық тағы бір ерекше тақырыпты қамтимыз деп ойлағанмын қалай ойлану керек деген меніңше мидың қызметіне ерекше мән беру керек миды азықпен қамтып отыру керек ол тек қана жаңағы физикалық азық болмауы мүмкін ол да интеллектуалдық азық болуы мүмкін және мидың қызметін қалыпқа қоюдың немесе позитивті энергияны көбейтудің бір жолы музыка деп айтады көркем өнер деп айтады кітап оқу деп айтады қазіргі таңда біздің қоғамда мынау миға жасалатын әртүрлі жаттығулар нейробикалық жаттығулар логиканы дамытатын жаттығулардың түрлері белең алып көбейіп келе жатыр иә көп нәрсеге шын мәнінде саналы түрде үйренуге болады алдағы уақытта ойлану тақырыбын қалай ойлану қажет меніңше біздің қоғамда
ойлау парадигма біздің қоғамда біздер ойлаудан көрі баға беру тұрғысынан немесе стратификация тұрғысынан ойланатын секілдіміз. Ол тақырыпқа келу үшін алдымен осы мидың қызметіне тоқталу керек қажет болды. Студиямызға келіп, сауалдарымызға жауап бергеніңізге, миға қатысты болатын процестерге немесе миға әсер ететін индикаторларға қатысты ойларыңызды қосқандарыңызға үлкен рахмет. Хабарды қайталап көрем дейтін болсаңыздар, abaytv.kz сайтын бір шолып шығыңыздар, немесе Абай арнасының YouTube-тағы каналын бір қарап шығуларыңызға болады. Ойлана жүріңіздер, уақыт бөлгендеріңізге рахмет. Сау болыңыздар.